Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгін 46-шы сабақ санның бөлігін табу және бөлігі бойынша санды табу. Қайырымды істер уақыты 1-ші есеп анұсқасы. 4 бірдей жолақ дайында жолақты бүктеу арқылы төменде көрсетілген бөліктерге бөл. Бөлшектерді өсу ретімен жаз. Яғни бұл жерде қарап тұрсақ бір қағаз, мына жерде бір бүкте дейді, иә? Сонда бір бүктегенде бізде 2 бөлікке бөлінеді, яғни 2-ден 1 деп жазамыз. Мына жерде 3-ү, 3-тен 1 деп жазамыз. Мында 4, 4-тен 1 деп жазамыз. Мында 6, яғни 6-дан 1 деп жазамыз. Енді бізге жолақтарды, жаңағы бөлшектерді өсу ретімен жаз деген екен. Енді қарап тұрсақ, бұл жерде, яғни ең кішкентай бөлік бізде қай жерде? Мында көрсеңіздер, міне бөліктерге бөлінді, иә? Яғни ең кішкентай бөлік ол мынаның бөліктері. Өйткені бұда кішкентай бөліктер бар. Енді осы бөліктерді өсу ретімен жазатын болсақ, бірінші 6-дан 1-ді жазамыз, одан кейін 4-тен 1-ді жазамыз, одан кейін 3-тен 1-ді жазамыз, одан кейін 2-ден 1 деп жазамыз. Келесі әнұсқасы сөйлемдерді толықтыр. Бөлік саны көп болған сайын, әр бөлік соншаға мінеке аз болады деп мен жазып қойдым. Мына жерге жазып қойыңыз, біріншісіне аз болады деп жазасыздар, мына жерге аз болады. Санның бөлігін табу үшін осы санды берілген бөлік санына бөлу қажет. Яғни мында бөлу деп жазасыздар екіншісіне. Үшіншісіне, бөлігі бойынша санды табу үшін бөлікке сәйкес санды көбейту қажет. Үшіншісіне көбейту деп жазып қоясыздар. Енді екінші есеп есептерді шығар. А нұсқасы саябаққа 9 ағаш көшеті отырғызылды. Бұл барлық көшеттің 3-тен 1 бөлігі, барлығы қанша көшет отырғызылу қажет. Яғни мен есептің қысқаша жазылуын жаздым, енді шешуі. Бұл жерде барлығы қанша көшет отырғызылу қажет дейді. Енді санын табу үшін, яғни біз көбейтеміз, иә, бұл жерде. Яғни 9-ды көбейтеміз 3-ке. Бөлеміз 1-ге. Сонда болады 27. Жауабы. Бұл 3-пен 1 қайдан шықты десеңіздер, мінекей 3-тен 1 деп жаздық қой. Көшеттің 3-тен 1 бөлігі екен бұна 9 көшет. Сондықтан 9-ды көбейттік 3-ке, бөлдік 1-ге міне. Бөлдік 1-ге мынаған. Енді мына жерде бірінші есептің әнұсқасында мінекей ереже бойынша, бөлігі бойынша санды табу үшін бөлікке сәйкес санды көбейту қажет. Енді жауабы 27 көшет отырғызылуы қажет. Бұл екінші есептің анұсқасы. Екінші есептің анұсқасы саябаққа 27 көшет отырғызылды. Оның 3-тен 1 бөлігі терек. Және де қанша терек отырғызылды дейді. Енді 3-тен 1 бөлігі терек болып тұр. Барлық терек 27 екен. Оның осы 27-нің 3-тен 1 бөлігі терек болып шықты, иә. Енді нақты теректің санын білу үшін 27-ні бөлеміз 3-ке, көбейтеміз 1-ге. Сонда болады 9. Жауабы 9 терек отырғызылды. Отырғызылды деп жазамыз. Келесі номер 3-ші есеп есепте дейді. 20-ның 4-тен 1 бөлігі. 20-ның 4-тен 1 бөлігі дегеніміз 20-ны бөлеміз 4-ке, көбейтеміз 1-ге. 20-ның 4-тен 1 бөлігі 5-ке тең екен.
18-дің 2-ден 1 бөлігі, яғни 18-ді бөлеміз 2-ге, көбейтеміз 1-ге, 9-ға тең екен. 27-нің 3-ден 1 бөлігі, 27-ні бөлеміз 3-ге, көбейтеміз 1-ге. 27-нің 3-ден 1 бөлігі 9-ға тең. 36-нің 4-ден 1 бөлігі, яғни 36-ны 4-ке бөлсек, 9 болады екен. Мінекей. Келесі 6 бұл қандай санның белгісіз бір, мына жерде бос ұяшықта тұрған, яғни санының 3-тен 1 бөлігі дейді. Бұл жерде керісінше 6-ны көбейтеміз 3-ке, бөлеміз 1-ге. 18, яғни 6 бұл деп жазамыз, е? 6 бұл 18 санының 3-тен 1 бөлігі. Толық жазған кезде. Мінекей. Сіздерге көрінсін, осылай жазып қойын. 9 бұл, на бос ұяшықтыр, қандай да бір санының жартысы, яғни жартысын табу үшін, жартысы дегеніміз 2-ге бөлінгені, я? Яғни біз керісінше көбейтеміз 9-ды, көбейтеміз 2-ге, сонда 18. Яғни жазамыз 9 бұл 18 санының жартысы. Санының жартысы деп жазамыз. Бес бұл қандай да бір санның 3-тен 1 бөлігі дейді. Яғни 5-ті көбейтеміз 3-ке, бөлеміз 1-ге. Яғни 15. 5 бұл 15 санының 3-тен 1 бөлігі болып табылады. 7 бұл қандай да бір санының ширегі дейді, яғни 7-ні көбейту керек 4-ке. Сонда 28. Яғни 7 бұл 28 санының ширегі деп саналады. Ширегі дегеніміз 4-тен 1 бөлігі. Яғни 7-ні көбейтеміз 4-ке, бөлсек 1-ге деп болады. Былай да жасақ болады екен. Келесі 4-ші есеп 45-тің 5-тен 1 бөлігі. 45-ті бөлеміз 5-ке, көбейтеміз 1-ге, бұл 9 екен. 48-дің 6-дан 1 бөлігі, яғни 48-ді бөлеміз 6-ға, көбейтеміз 1-ге, бұл 8-ге тең. 10 сантиметр бұл қандай да бір санының жартысы. 10 сантиметр, яғни көбейтеміз 2-ге. Яғни жарты дегеніміз 2 бөлік, е? Сонда 20 болады. Яғни 10 сантиметр бұл 20 санының жартысы. Мында 20 дейміз. 3 сантиметр бұл 12 санының ширегі. Яғни 4-тен 1 бөлігі дегені. Сонда бүйтіп жазамыз. 3-ті көбейтеміз 4-ке, бөлеміз 1-ге. 12 болады екен. Келесі 5-ші есеп кітапханадағы 54 кітап жөндеуді қажет етеді. Кітаптардың 6-дан 1 бөлігі жөнделді. Қанша кітап жөнделді? Яғни 54 кітап жөндеуді қажет етеді, иә? Жазып қояйық. Номер 5-ші есеп жөндеуді қажет етеді. 54 кітап дейік. Кітаптардың 6-дан 1 бөлігі жөнделді. 6-дан 1 бөлігі. Қанша кітап жөнделді? Енді жөнделді ғой 6-дан 1 бөлігі, бірақ нақты біз санын білмейді екеміз. Енді шешуі. Бұл жерде 54-ті бөлеміз 6-ға, көбейтеміз 1-ге, сонда болады 9. Яғни жауабы 9 кітап жөнделді.
тоғыз кітап жөнделді. Келесі, бесінші есептің анысқасы. Сенбілікке 20 оқушы келді, олардың жартысы үшінші сынып оқушылары. Сенбілікке қанша үшінші сынып оқушысы келді? Есептің қысқаша жазылуы, яғни келді бізде 20 оқушы, жартысы үшінші сынып, яғни үшінші сынып оқушылары, қанша оқушы деген сұрақ қойып тұр. Енді бұл жерде жартысы десе, яғни 2-ге бөлу деген сөз. Бұл 20, яғни жауабы 20, былай жазайық, 20 үшінші сынып оқушысы келді. Мінекей осылай жазамыз. Келесі, бесінші есептің бұл нұсқасы. Жер теліміне 8 ағаш көшеті отырғызылды. Бұл барлық көшеттің 4-тен 1 бөлігі. Енді неше көшет отырғызу қажет? Бұл барлық көшеттің 4-тен 1 бөлігі екен. Енді есептің қысқаша жазылуы, яғни бұл отырғызылды 8 көшет, бұл көшеттің 4-тен 1 бөлігі отырғызу қажет. Енді неше көшет отырғызу қажет деген сұрақ қойып тұр. Бұл жерде былай істейміз. 8-ді көбейтеміз 4-ке, бөлеміз 1-ге. Болады 32. Енді 32-ден азайтамыз. Мына 8 көшетті сонда болады. 24 болады. 24. Яғни 8-ді көбейтеміз 4-ке, бөлеміз 1-ге 32. Яғни 32 азайту 8 болады 24. Яғни әлі бізге 24 көшет отырғызу қажет. 24 көшет отырғызу қажет. Қажет деп жазамыз. Келесі, бесінші есептің В нұсқасы. Сыныпта 9 бала спортпен шұғылданады. Бұл барлық оқушылардың 3-тен 1 бөлігі. Сыныпта қанша оқушы бар? Яғни спортпен 9 бала шұғылданады екен. Бұл 3-тен 1 бөлігі екен, барлық оқушының. Енді оны қалай табамыз? Яғни 9-ді көбейтеміз 3-ке, бөлеміз 1-ге. Сонда 27 болады. Жауабы сыныпта 27 оқушы бар. Келесі, 6-шы есеп. Ұзындығы мынадай, кесінділер сіз. А нұсқасы 1 дециметрдің жартысы. Яғни 1 дециметрдің жартысы. Бірінші, 1 дециметр 10 сантиметрге тең. Енді 10 сантиметрдің жартысы, яғни оны 2-ге бөлу арқылы білеміз. Ол 5 сантиметр екен. Енді біз 5 сантиметр кесінді сызамыз. Мінекей, 5 сантиметр. Сіздер линейкамен өлшеп 5 сантиметр кесінді сызыңыздар. А нұсқасы 1 дециметрдің 5-тен 1 бөлігі. Яғни 10 сантиметрдің 5-тен 1 бөлігі. Яғни 10 сантиметрді бөлеміз 5-ке, көбейтеміз 1-ге. Бұл жерде 2 сантиметр дейді. Яғни 2 сантиметр кесінді сызуымыз қажет. 7-ші есеп. Ірімшік тең бөліктерге бөлінді. Егер оның бір бөлігінің массасы белгілі болса, онда ірімшіктің барлық массасы қанша болады? Қарап тұрсаңыздар, бізге осындай ірімшік берілген, оны 4 бөлікке бөлген екен. Яғни мына бөлігі 2 килограмм екен. Яғни тең бөліктерге бөлінді дейді. Яғни тең болса, мына бөлігі 2 килограмм болса, яғни мына бөлігі де 2 килограмм, мына бөлігі де 2 килограмм, және де мына бөлігі де 2 килограмм екен. Яғни бұл 4 үлеске бөлініп тұр. Ірімшік 4 үлеске бөлініп тұр. Енді оның 4-тен 1-і
2 килограммға тең екен. Яғни оны былай табамыз. 2-ні көбейтеміз 4-ке, бөлеміз 1-ге. Яғни 8 килограмм. 8 килограмм. Немесе біз білеміз, бұл тең бөлікке бөлінген, яғни 2 килограммды көбейте саламыз 4 бөлікке. 4 үлеске, сонда 8 килограмм екені бізге мәлім болады. Келесі, қарап тұрсақ, бұл ірімшік 1-дей 8 бөлікке бөлінген екен. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, е? Яғни мұна жағы да 4, мұна жағы да 4. Барлығы 8 бөлік. Яғни 1 бөлігі 1 килограммға тең. Яғни бұл жерде 1 килограммды көбейтеміз 8-ге. Сонда 8 килограмм екенін білетін боламыз. Келесі, мұна ірімшік 3 бөлікке бөлінген екен. Әр бөлік 3 килограммнан. Яғни 3 килограммды көбейтеміз 3-ге. Сонда біз білеміз нау, бір ірімшік, яғни толық массасы 9 килограмм екенін. Яғни нәй жерге жазып қойым, бұл Б нұсқасы, бұл Ә нұсқасы, бұл А нұсқасы. Сіздерге түсінікті болу үшін. Келесі теңдеулерді шеш. Яғни бізде теңдеу берілген екен, 3 теңдеу үшеуде күрделі теңдеу болып табылады. Енді бұл жерде X-тің мәнін табу үшін, бірінші, біз күрделі теңдеуді жай теңдеуге айналдыруымыз қажет. Яғни ол үшін теңдіктің мына жағын шығарып аламыз. 6-ны 8-ге көбейтсек 48, 35-ті 48-ге қоссақ 83 болады екен. Енді мына X-тің мәнін табамыз. X-тен, яғни 1000 азайту 83 болады. Яғни X-тің мәні 917-ге тең екен. 1000 азайту 917 тең. Енді мынаны жазамыз. 35 қосу 6 көбейту 8. Яғни теңдіктің мына жағы 83-ке тең, және де мына жағы да 83-ке тең екен. Келесі, 81 бөлу Y тең 63 бөлу 7. Енді бұл да күрделі теңдеу болып табылады. Теңдіктің мына жағын шығарып аламыз. 63-ті 7-ге бөлсек 9 болады екен. Яғни Y-тің мәнін табу үшін 81-ді бөлеміз 9-ға. Y-тен 9 болады. Енді орнына қоямыз. Яғни орнына қойған кезде бәрі оңай осылай шешіле қалады екен. Келесі. Мына X-тің мәнін табу үшін бұл күрделі теңдеуді жай теңдеуге айналдырамыз. Яғни 4-ті 9-ға көбейтсек 36, 100-ден 36-ны азайтсақ 64. X-тің мәнін табу үшін 64 бөлу 8. X тең 8. Енді 8 көбейту 8 тең 100 азайту 4 көбейту 9. Енді теңдіктің мына жағы 64-ке тең, және мына жағы да 64-ке тең. Мінекі осылай шығарылады екен. Балалар көшірген кезде мұқият болып көшіріңіздер. Келесі 9-ші есеп. Біздің үйден Гүлжан, Меруерт және Лаура тұрады. Мен кеше Гүлжанды және Меруертті көрдім. Яғни Гүлжан мен Меруертті көрген екен, олардың біреуінің жасы 9-да, екіншісі 8-де. Олардың біреуінің жасы 9-да, екіншісі 8-де. Яғни Гүлжан мен Меруерт. Яғни Гүлжан мен Меруерттердің жасы 8 бен 9-да екен. Енді бүгін мен Меруерт пен Лаураны көрдім. Олардың біреуінің жасы 10-да, Меруерт пен Лаураны көрдім дейді. Біреуінің жасы, екіншісі 9-да, кім қанша жаста? Яғни Гүлжан 8 жаста, Меруерт 9 жаста, Лаура 10 жаста болып саналады. Енді жазайық. Гүлжан 8 жаста.
Меруерт. Тоғыз жаста. Лаура. Он жаста деп жазамыз. Осымен балалар 46-шы сабақ аяқталды. Менімен болғандарыңызға рахмет. Маған тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Видеоны балалар көрген кезде тоқтатып көрмей, бастан аяғына дейін көріп шықсаңыздар, сіздерге бір тақырып, яғни өтіп отырған 46-шы сабақ толық сіздерге түсінікті болады.